Салем, достар! Каждый день мы совершаем много действий, и у каждого человека есть свой режим дня. Мы сегодня поговорим об этом. На казахском это будет күн тәртібі. Күн тәртібі. Если вы готовы, тогда начинаем. Кеттік. Допустим, вас спросили, каков ваш распорядок дня. Сіздің күн тәртібіңіз қандай? Сіздің күн тәртібіңіз қандай? Вы начинаете перечислять то, что вы делаете за день. Начинаете с утра, да? Мен күнде сағат 8-де оянамын. Мен күнде сағат 8-де оянамын. Я просыпаюсь в 8:00 каждый день. Күнде – каждый день. Ояну – просыпаться. Давайте еще раз скажем это предложение. Мен күнде сағат 8-де оянамын. А попробуем задать вопрос вашему собеседнику, во сколько ты просыпаешься каждый день. Это на казахском будет сен күнде сағат нешеде оянасың. Сен күнде сағат нешеде оянасың. Күнде – каждый день. Ояну – просыпаться. А еще нешеде – во сколько. Нешеде. Во сколько? Еще раз давайте повторим. Сен күнде сағат нешеде оянасың. Достар, обязательно повторяйте за мной. А теперь давайте попробуйте ответить на этот вопрос сами. Сен күнде сағат нешеде оянасың. Вспоминаем первое предложение. Например, мен сағат 6-да оянамын. Я каждый день просыпаюсь в 6 часов. Дальше тісімді жуамын. Тісімді жуамын. Либо тісімді тазалаймын. Тісімді тазалаймын. Оба варианта правильные, вы можете использовать и то, и другое. Означает «я чищу зубы». Вы можете еще добавить, во сколько вы чистите зубы. Например, сағат 8-де тісімді тазалаймын. Либо сағат 8-де тісімді жуамын. Тіс – это зубы, жуу – это мыть, тазалау – чистить. Қайталайық. Тісімді жуамын. Тісімді тазалаймын. Сағат 6-да тісімді тазалаймын. А еще в разговорном казахском опускаются некоторые окончания. Например, тісімді жуамын можно укоротить и сказать тісімді жуам. Тісімді тазалаймын, тісімді тазалаймын. Еще одно слово, которое у нас было, да? Оянамын. Можно сказать оянам. Оянам. Это касается только первого лица, когда говорите о себе. Идем дальше. Келесі. Мен әдетте төсек жинаймын. Я обычно заправляю кровать. Мен әдетте төсек жинаймын. Тут тоже вы можете укоротить и сказать жинайм. Жинайм. Төсек. Кровать. Әдетте. Обычно. Жинау. Собирать, либо заправлять. Тут у нас используется как заправлять. Достар, не забывайте за мной повторять. Мен әдетте төсек жинаймын. Мен таңертең таңғы ас ішемін. Я утром завтракаю. Мен таңертең таңғы ас ішемін. Еще раз давайте. Повторяйте, не забывайте повторять. Мен таңертең таңғы ас ішемін. Таңертең утро. Таңғы ас завтрак. Таңғы ас. Таңғы ас ішу. Завтракать. Таңғы ас ішу. Мен таңертең кофе ішемін. Я пью кофе по утрам. Мен таңертең кофе ішемін. Повторяйте. Мен таңертең кофе ішемін.
Ну, если вы не пьете кофе, вы можете поставить, например, чай, су. Слово чай пишется как шай, но звучит очень мягко. Чай. Я пью чай по утрам. Мен таңертең чай ішемін. А как будет предложение? Я пью воду по утрам. Мен таңертең су ішемін. Новые слова – это чай, су, вода, таңертең, утро, ішу, пить. А теперь попробуем задать вопрос. Сен таңертең таңғы ас ішесің бе? Сен таңертең таңғы ас ішесің бе? Вы завтракаете утром? Давайте повторим. Сен таңертең таңғы ас ішесің бе? Таңғы ас, завтрак. Жоқ, мен таңертең таңғы ас ішпеймін. Жоқ, мен таңертең таңғы ас ішпеймін. Нет, я не завтракаю утром. Либо можно сократить это предложение и сказать жоқ, ішпеймін, либо я ішемін. Жоқ – это нет, я – да, ішпеу – не пить, не есть, ішу – пить, либо есть. А теперь давайте вспомним слово, которое было до этого, слово «обычно». «Әдетте» и сделаем с этим словом предложение. Например, я обычно не завтракаю утром. Как вы скажете? Мен әдетте таңғы ас ішпеймін. Жоқ, мен әдетте таңғы ас ішпеймін. Жоқ, әдетте ішпеймін. Я әдетте ішемін. Идем дальше. Мен күнде жұмысқа барамын. Мен күнде жұмысқа барамын. Я каждый день хожу на работу. Мен жұмысқа барамын. Мен күнде жұмысқа барамын. Жұмыс, работа, бару, ходить, идти, ехать. А слово күнде можно заменить словом күн сайын. Означает каждый день. Например, мен күн сайын жұмысқа барамын. Смысл от этого не поменяется. Я каждый день хожу на работу. Еще одно предложение со словом бару. Мен күнде сабаққа барамын. Мен күнде сабаққа барамын. Я каждый день хожу на занятия. Повторяем. Мен күнде сабаққа барамын. До этого я говорила, что можно заменить күнде на күн сайын. Попробуйте сделать предложение. Я каждый день хожу на занятия со словом күн сайын. Мен күн сайын сабаққа барамын. А еще мы каждый день ходим помимо работы и занятий в другие места. И вот вам шаблон, как сделать такое предложение. Вместо многоточий поставьте любое место, куда вы ходите каждый день. Мен күнде дүкенге барамын. Мен күнде кітапханаға барамын. Давайте повторим слова. Сабақ, занятие. Сабақ. Бару, ходить. Идти, ехать. Бару. Күн сайын, каждый день. Күнде, каждый день. Следующее предложение это мен күнде жұмыс істеймін. Мен күнде жұмыс істеймін. Я каждый день работаю. Давайте еще раз повторим. Мен күнде жұмыс істеймін. Мен күнде сабақ оқимын. Мен күнде сабақ оқимын. Я каждый день учусь. Повторяйте. Мен күнде сабақ оқимын. Сабақ оқу, учиться. Жұмыс істеу, работать. Келесі, мен асханада түскі ас ішемін. Мен асханада түскі ас ішемін. Я обедаю в столовой. Мен асханада түскі ас ішемін. Либо можно сказать, мен түскі ас ішемін. Я обедаю. Мен түскі ас ішемін.
Асхана – это столовая. Түскі ас – это обед. Асхана – түскі ас. Келесі түскі үзілісте серуендеуге шығамын. Түскі үзілісте серуендеуге шығамын. Я иду гулять во время обеденного перерыва. Түскі үзілісте серуендеуге шығамын. Либо можно сократить и сказать түскі үзілісте серуендеймін. Түскі үзілісте серуендеймін. Я гуляю во время обеденного перерыва. Новые слова – это түскі үзіліс, обеденный перерыв. Түскі үзіліс. Следующее слово – это серуендеу, гулять. Серуендеу, гулять. Задаем вопрос. Сен түскі үзілісте серуендейсің бе? Сен түскі үзілісте серуендейсің бе? Вы идете на прогулку во время обеденного перерыва? Сен түскі үзілісте серуендейсің бе? Мен күнде түсте серуендеймін. Мен күнде түсте серуендеймін. Я гуляю каждый день в обед. А теперь давайте попробуем предложить кому-то пойти вместе с вами гулять. Менімен бірге серуендейсің бе? Менімен бірге серуендейсің бе? Повторяйте за мной. Менімен бірге серуендейсің бе? Ты пойдешь со мной гулять? Слово «бірге» означает «вместе». Келесі. Жұмыстан кейін үйге қайтамын. Жұмыстан кейін үйге қайтамын. После работы возвращаюсь домой. Жұмыстан кейін үйге қайтамын. После занятий возвращаюсь домой. Сабақтан кейін үйге қайтамын. Сабақтан кейін үйге. Слово «кейін» означает «после», а «қайту» означает возвращаться. Келесі кешке, кешкі ас ішемін. Либо можно просто сократить и сказать кешкі ас ішемін. Кешке означает вечером. Перевод этого предложения это я вечером ужинаю. Кешкі ас ішемін означает я ужинаю. Следующее предложение ыдыс жуамын. Ыдыс жуамын. Мою посуду. Жуу – это мыть, ыдыс – это посуда, ыдыс жуамын, мою посуду. Ыдыс – посуда, кешкі ас – ужин, жуу – мыть, кешке – вечером. Келесі сериал көремін. Я смотрю сериал. Сериал көремін. Либо можно слово заменить на теледидар. Теледидар көремін, смотрю телевизор. Давайте еще раз повторяйте за мной. Сериал көремін, теледидар көремін. Слово көру означает смотреть. Она – это мама. Анаммен сөйлесемін. Анаммен сөйлесемін. Разговариваю с мамой, говорю с мамой. Анаммен сөйлесемін. Следующее. То, что нам нужно запомнить, это ұйықтаймын. Ұйықтаймын. Буду спать. Например, сейчас буду спать. Қазір ұйықтаймын. Ночью буду спать. Түнде ұйықтаймын. Слово «ұйықтау» означает «спать». Достар, для закрепления материала вы можете сделать домашнее задание үй тапсырмасы, ответив на вопрос «Сіздің күн тәртібіңіз қандай?» Каков ваш распорядок дня? Достар, благодарю вас за подписку на канал и за теплые комментарии. Очень приятно. И отдельная благодарность Артему М. за поддержку канала. Көп рахмет. Ну, а я с вами прощаюсь. Көріскенше, увидимся.